құрметті көрермен, эфирде атқан таңғақ тілек бағдарламасы жүргізушісі мен Еркен Азайтқожа. Арайлы батқан таңдарыңыз тек қана жақсы жаңалықтарға толы болсын. Олай болса, біз бүгінгі бағдарламамызды бастаймыз. Студиямызда қонақта вирус тобының қалыптастырушысы, құрушысы Қадырханова Жазира. Жазира, қош келдің. Қош көрдік. Олай болса, алғашқы сауалым осы топты қалай құрдың, сол жөнінде болса, толығырақ айта кетсең, қай жылы құрылдыңдар? Топтың құрылуы 2018 жылы біз вокалдық топ ретінде ән айтып құрылғанбыз. Топ үш қыздан тұрған. Одан кейін қалай болды? Біз ән айтып, одан кейін барып оны билеп жүрдік те. Ал қазір енді толығымен биге көштік, хореография. 2018-ден бастап жұмыс істеп келе жатырмыз. А би саласында 2019-дан бастап, қазір уже 3 жыл көлемінде. Топта қанша қыз өнер көрсетеді? Осы жолы бірінші курс студенттерін алдық. Қазіргі таңда топта 40 шақты қыз. Оның негізгі құрамында 7 қыз, а қалғандары қосалқы құрамда. Қосалқы құрамда, иә. Топқа қыздар қалай келеді? Арнайы бір кастингтер өткізіледі ме? Арнайы кастингтер өткізіледі. Әр жыл сайын, жылдың басында, оқу жылы басталған кезде ұйымдар жәрмеңкесі өтеді бізде. Ол кезде біз жаңа келген студенттерге өзімізді таныстыру жұмыстарын өткіземіз. Одан кейін барып кастинг уақыты белгіленіп, ол қыздар 1 минут аралығында би дайындап алып келуі керек. Сол арқылы біз оларды бағалап, іріктеп аламыз өзімізге. Жақсы. Ұйымның негізгі жетістіктерімен бөлісе кетсең? Ұйымның негізгі жетістіктері қазіргі таңда біз бұрын қалалық іс-шараларда өнер көрсету біз үшін жетістік болатын, ал қазіргі таңда біз университет ішінде университет студенттерінің би деңгейін көтеру жұмыстарымен айналысып жатырмыз. Ол яғни өзімізді танымал қылу мақсатында емес, бұрындағыдай емес. Қазір енді біз көп, біз 40 шақты адам, олардың барлығымен жекелей жұмыс жасап, оларға бір қалай айтса болады, хобби ретінде университет сабақтарынан бөлек айналысатын хоббилары болсын деп оқыту жұмыстарын жүргіземіз. Негізгі биге қанша уақыт жұмсайсыңдар? Яғни жаттығу кестелерін туралы айта кетсең? Жарыс алдында болатын болса, немесе өнер көрсету бір жерге шақырады, там қалалық іс-шараларға шақырған кезде 2 апта уақыт кетеді дайындауға. Бізде енді басынан аяғына дейін бір әнге билемейміз. 15-20 секундтық әндердің құрамынан, ағылшынша айтқанда микс дэнс дейді ғой, әртүрлі өлеңдермен құрап дайындаймыз. Сол себепті әр жаңа өнер көрсету алдында 5 шақты жаңа би қосылады. Яғни 15-20 секундтық өзгертіп жаңалап бір 5 бидей әр өнер көрсету алдында қосып жаңартып отырамыз. Алдағы уақытта кішкентай жас бүлдіршіндермен жұмыс істеу ойларыңызда бар ма? Сіз біздің сырымызды кішкене ашып қояйын деп тұрсыз бұл жерде. Шәкәрім университетінде осы 1-2 айдың көлемінде Джекман деген визалы ашылады. Әлі ешқай жерде айтылған жоқ, қазір ремонт жұмыстары жүргізіліп жатыр. Алдағы уақытта қала бойынша студенттерді де басқа колледж университетте оқитын және де мектеп оқушыларын да алып білім беру жағымен жұмыс істейміз, оларды үйрету жағымен. Сондай жаңалықтар. Жақсы. Студенттік өмір өте бір қарбалас болып келеді ғой. Қыздарға бимен айналысу қиындыққа соқтырмайды ма? Жоқ, қиындыққа соқтырмайды. Басында болады, кастингқа келген кезде көп қыздар келеді. Одан кейін біз группаға, топқа алғаннан кейін қалай айтса болады, адам өзіне ұнайтын болса, ол оған уақыт табады. Егер де қиналып жататын болса, ол оныкі емес деп ойлаймын менше. Себебі өзім студент болған шақта әртүрлі өзіме ұнайтын салалардың барлығына үлгеріп жүретінбіз, бірнеше барлығын алып жүретінбіз. Ол шаршау барлығы білінбейтін, себебі ол бізге ұнайтын да. Негізі егер де айналысып жатқан ісіңіз өзіңізге удовольствие алып келетін болса, ол жерде андай уақыт немесе басқандай сырттан келетін ондай жағдайлар ешқандай әсер етпейді деп ойлаймын. Білуімізше университетте, яғни бірінші курста көптеген жәрмеңке өтеді, студенттерді қабылдау кеші, жәрмеңке. Сол кезде бір артық бір фишка болу керек қой,
басқа ұйымдардан қарағанда бізге кел дейтіндей. Сіздер немен қызықтыра аласыздар студенттерді? Немен ынталандырасыздар оларды? Біздің ерекшелігіміз, менің ойымша, ол біздің қыздардың харизмасы. Сахнаға шыққан кезде өздерін басқаша сезіну, басқаша көрсету, адамдарды сумен бауырап алу. Әрине, біз топқа қыздар алғаннан кейін, біраз уақыт өткеннен кейін, брейк апта өткеннен кейін сұраймыз, қобалжыдыңыздар ма, қалай болды, неге бізді таңдадыңыздар деп. Сол кезде олар айтады, сіздерді көрген кезде андай бір от жанып тұрды дейді да көздеріңізден. Выступление барысында басқандай бір вайб дейді ғой, обстановка өзгереді, басқандай әсер бересіздер. Басқандай әсер бересіздер. Выступать етіп жатқан кезде ол бізге қатты сезіледі деп айтады. Одан бөлек, тек қана шықтық, биледік деген емес, бізде қазіргі таңда 4 жылдың ішінде бидің деңгейі өте қатты өскен. Оны енді бұрынғы видео материалдардан байқауға болады айырмашылығын. Сол себепті бізде хореография, сложная хореография. Сол себепті менің ойымша адамдарды сонымен қызықтыра аламыз. Білімше көптеген жерлерде, яғни сахнада өнер көрсетіп жүрсіңдер, халықтың алдында өзіңнің жай ғана қызығушылығымен ашылған топ болатын. Өзің осы 4 жыл ішінде белгілі бір хореограф би сабағына барып қатысып едің. Семейге ешқай хореографқа сабақ алуға бармаймын. Толықтай самоучкамын деп айтсам да болады. Топтың деңгейі, би деңгейі өсуі, ол менің де биімнің деңгейі өсуі деп білем. Себебі толығымен бұрын ең басында бастаған кезде біз атақты хореографтардың билерін билейтін болсақ, қазіргі таңда постановканы басынан аяғына дейін өзім қоям. Барамын, бірақ сабаққа емес, атақты хореографтар мастер-класс беруге келеді ғой семейге. Сол кезде үзбей барып тұрамын. Алдағы уақытқа қойған жоспарларыңмен бөлісе кетсең? Қазіргі кезде бізде қатты дайындық жүріп жатыр жарыстарға. Біз енді Шәкәрім тарихында 10 жылдай болды жарысқа барғандар болған емес. Жарысқа барып орын алғандар. Орын алу былай тұрсын, жарысқа көп шықпайтын. Ондай топ былай қарап отырсам болған жоқ. Ең алғаш Джекман тобы 10 жыл бұрын Семей қаласының екі дүркін чемпиондары. Содан кейін міне біз болайық деп тұрмыз. Бір айдан кейін Өскеменге жарысқа барайық деп жатырмыз. Соған қазір дайындалу үстіндеміз. Одан кейін алдағы жоспарда 2-3 сайысқа барайық деп отырмыз. Жақсы. Білуімше өзің биден бөлек музыкамен айналысасың. Ал қазір сол жағы қалай болып жатыр? Көбіне басым көпшілік назарыңды биге бөлген сияқтысың. Ал музыка жағына ше? Шыны керек, өзім айна айтатынымды ұмытып та қалыппын десем де болады. Себебі басында бастаған кезде, енді өзім студент болып түстім ғой. Ән жағы басым болатын, а би второстепенный дейді ғой, как хобби ретінде болатын да. Қазір өзім профессионально бимен айналысып жатырмын деп айта аламын. Ән жағы пока немножко хромает. Басында сендерде сахнаға шыққанда бірінші әнмен шықтыңдар, әнмен және де әннің ортасында жай би қосылып тұратын. Ал алдағы жоспарда бар негізі музыка жағын тоже қолға алу. Біз негізі оны қолға аламыз деп ойлағанбыз. Ойда бар негізі, бірақ күнделікті қарбалыспен би жарыс выступлениялар бар. Әлі қолға алмадық, бірақ алдағы уақытта жақсы ой тастап қойдыңыз, алдағы уақытта көре жатырмыз. Жақсы. Университеттің ішінен бір арнайы Джекман деген би залын ашып жатырсыңдар, арнайы біреу қаржыландырды ма, және де бөлім басшысы кім? Бөлім басшысы Мақсат Жарқынұлы, Джекман тобының лидері. Университет қаржыландырып жатыр оны, арнайы стартап проектпен жинап алынып жасалынған нәрсе. Жақсы. Қазіргі таңда өздерің жаттығуларыңды қай жерде жасап жатырсыңдар? Яғни, аптасына қанша рет болады сабақтарың? Қазіргі таңда университет қабырғасында дайындалып жүрміз. Аптасына 4 рет болады, ол 3 сабақ күні, және де сенбі күні қосымша барлығында демалыс болған кезде жиналып дайындаламыз. Жақсы.
жалпы өзіңде студент болдың, студенттердің көп нәрсеге энергиясы жетпей жатады ғой, яғни күші. Сол белгілі бір өзінің қызығушылығын табу үшін қандай ақыл-кеңестерін айтасың жас студенттерге? Студенттер келген кезде көп ұйым, көп үйірмелер, әлі кухнясына кірмегеннен кейін оның ішінде не болып жатқанын білмейді, нақты қандай бағыт жүргізетінін білмейді. Барлық ұйымдардың барлығының бір ұқсастығы ол оның ортасы. Яғни ол бір орта арнайы қалайтса болып бір қызығушылықпен ашылған. Менің ойымша барып, бүкіл жиналыстарына барып қатысып көру керек. Меніңше қоғамдық жұмыспен көбірек айналысқан дұрыс қой. Әрине сабақты да ұмытпау керек, бірақ қоғамдық жұмыс өте қалайтса болып өзін табуға, өзінің лидерлік қасиетін оятуға, халық алдында сөйлеуге, аудитория алдында сөйлеуге, өзінің ойын жақсырақ жеткізуге, өзінің жеке тұлға ретінде қалыптастыруға көп әсерін тигізеді. Университет қабырғасы әрине ол білім ордасы, бірақ менің ойымша біздің университетімізде осындай ұйымдар мен үйірмелердің бары балалардың өз-өзін табуға, яғни өзінің жасырын хоббиін ашуға дейін бе, соған жақсы көмектеседі. Мысалы, мен негізі университетке білім алам деп келген адам, қазіргі таңда енді оқып жүрген жоқпын, бірақ енді өз мамандығым бойынша да жұмыс атқарамын деген ой әзірге жоқ. Себебі мен өзімнің кісімді таптым. Және де оны мен оқып жүріп емес, сол университеттің қабырғасында қоғамдық жұмыспен айналысып жүріп таптым десем де болады. Бос уақытында биден бөлек тағы неге қызығасың, қызығушылығың қандай? Бос уақытында спортпен айналысам. Тағы неге айтайын? Сурет салам. Хоббиден көп, бірақ оған көп уақыт жетпейді қазір. Егер де мектеп оқып жүрген кезде бүкілі мен айналысатын болсам, сабақтан шығасың, әнге барасың, суретке барасың, биге барасың, барлығын бірге алып жүретін болсам, қазір уақыт шектеулі, одан бөлек өзімнің айналысатын жұмысым бар, орнықты бейім бар. Және де қазіргі таңда біз студенттердің оқу кестесіне байланысты таңертең де, кешке де екі уақыт тренировка жасап жүрміз. Жақсы. Өткен жылғы оқуға түскен, яғни студенттермен белсенділігі қандай қазіргі таңда олардың? Былтыр болмыздақ болып келген студенттер қазір маған қатты көмектеседі. Өздерінен кейінгі келген бірінші курс студенттеріне өз білгендерін барлығын үйретіп жатыр. Негізі ең бірінші кастинг, екінші кастинг кезінде маңындай көбінесе жұлқынып тұратын қыздар, өзінің потенциал уже ашамын деп, қалай, жоқ. Ең бірінші, екінші кастинг өткізген кезде мағанындай мен деп тұрған қыздар болады ғой, жылқынып тұрған қыздар келетінді. Былтыр кішкене, білмеймін енді, ненің әсері болды, карантиннің әсері мәлі қалай. Тұйықтау, ялшақ. Сондай қыздар келді. Маған өте қиын болып жұмыс істеу былтырғы составпен. Бірақ та меніңше оларды алдыға қойып, сөйтіп қатты жұмыс істедім десем де болады. Енді үйтіп айтпай қойын, андай жұмыс атқардық былай деп. Но психологиялық жақтан олардың қатты ашылғанын байқадым. Яғни ялшақ, тұйық бұрын, жоқ мен істемеймін, ол істей салсын деп андай мықты баланы алдыға итеріп тұратын, қазір жоқ, мен неге тұрмаймын, мен неге билемеймін деп өздерінің менін ашты десем де болады. Ұйымдағы, яғни қыздар туралы тоқталсақ, ең ұзақ уақыт өзіңмен бірге өнер көрсетіп жүрген қыздарға, қыздар туралы айта кетсең, қанша жыл болды өзіңмен бірге жүргеніне? Төртінші жылға кетті. Енді бітіріп кеткендердің өздерінің айналысатын шаруалары бар, бірақ та олар да тастамайды, бейді сонда да там телефоннан түсіріп болсын, әлі күнге дейін енді айналысып жүр деген үміттемін. Бірақ хабарласып, сөйлесіп тұрамыз ол қыздармен. Енді олардың арасынан қазіргі таңда төртінші курс оқитын студент бар. Айя деген қыз, ЖМФ факультетінде оқиды. Қазір енді сабағына байланысты кішкене үлгермей жүр. Төртінші курс енді бітіреді. Бірақ та кеп, дайындалып, выступлениеларға шығып тұрады. Өзі айтып келейін деп.
Солай. Жақсы. Сұхбат соңында өзің жас бүлдіршін қыздарға битобың туралы толық айтам десең және құттықтап айтам десең мархабат. Егер де сіздердің биге қызығушылықтарыңыз болса, өздеріңізді сол салада дамытқыларыңыз келсе, біз әрдайым көмектесе аламыз. Алдағы уақытта айтып кеттім ғой, бір екі айдың көлемінде студия ашылып жатса, келіңіздер, сіздерді күтеміз. Глинки 20 адресі бойынша біздің инстаграмға жазылып кетсеңіздер, бүкіл ақпаратты сонда саламыз. Енді 10-11 сынып бітіретін студент болайын деп жатқан жас буынға айтарым, келіңіздер, бізді таңдаңыздар, бізбен бірге дамыңыздар деп айтқым келеді. Сіздерді күтеміз. Жақсы, рахмет. Осымен атқан таңғақ тілек бағдарламасының кезекті саны өз соңына жетті. Келесі кездескенше, қош, сау болыңыздар.